Тікелей эфирде жаңалықтар, біз жалғастырамыз. Сербия президенті Александр Вучич Косоводағы ахуалдың шиеленіскеніне батыс елдерін айыптады. Оның айтуынша, бұл мемлекеттер аймақтағы этникалық албандарды қолдап, жағдайды ушықтырып отыр. Бұл мәселе бойынша серб билігі Еуроодақ және ақшпен келіссөз бастаған. Өзін-өзі жариялаған Косованың этникалық сербтер тұратын солтүстік аудандарында соңғы бірнеше апта бойы жағдай күрделі. Оған Косово билігінің өңірдегі серб полициясын таратып, өз күштерін енгізуге талпынуы себеп. Осыған байланысты Сербия Косовомен арадағы шекараға әскерін шоғырландыруға кіріскен. Біз аймақта бейбітшілікті сақтау үшін келіссөз жүргізіп, қолдан келгеннің бәрін жасап жатырмыз. Қос тарапқа тиімді ортақ шешім қабылданғанын қалаймыз. Алайда косовалықтардың әрекеті бұған қайшы. Олар Сербияны Косованың солтүстігімен Митохиядан түпкілікті қуып шығуды көздеп отыр.